Сәлем, сәлем, әлем, арудың әлеміне қош келдіңіздер. Қалайсыңдар менің родналарым? Достар, бұрында, яғни алдында мен сіздерге 24 сағат 5 теңгеге өмір сүремін деп айтқан болатынмын. Сондықтан да осы видеода мен сіздерге сол уәдемді, короче, жасаймын. Вот, так, өткені 1000 теңгеге 24 сағатты мақтанамын деген видео өте активно болды. Так что сіздер лайк басып, подписаться кетіңіздер, ал біз бастаймыз. Қазір біз Аша екеуміз Магнумға барып келеміз. Кеттік! Ал, достар, мынау менің лукым. Достар, біз Магнумға келдік. Енді қазір міне мынау 5 теңгеге не жетеді, соны алатын боламыз. Кеттік. Достар, мен таңғы асқа жұмыртқа алайын деп жатырмын, бірақ бұл жұмыртқаның өзі 1320 теңге болады. Кәдімгі бұның ішінде 30 сол жұмыртқа бар, так что мен қазір былай жасаймын. 1320-ны бөлем 30-ға, тең болады 44. Сонда мен 500 теңге, міне 44-ті азайтамын, 456. Негізінде мен бұларды алмаймын, үйде бізде тағы да жұмыртқалар бар. Сол жұмыртқаларды аламын, ал міне просто так мұны азайтамын. Достар, мен мынандай круассан с вареной сгущенкой алайын деп жатырмын. Бұл, так, азайтамыз 130 теңге. Менде 326 теңге барады. Достар, бұл түскі асқа. Мен кешкі асқа осындай роллтон алайын деп жатырмын. Бұл 129 теңге тұрады, ал мен оны 120 деп санай беремін. Азайту 120. Тең болады 206. Енді қазір осы қалған ақшама мен басқа тәттілерді алуға кеттік. Мен жаңағы қалған ақшама өзіммен сусын алайын деп шештім. Мен осындай да аламын, өйткені мен бүгінге қатты шөлдемеймін. Бүгін жаңбырлы күн. Міне, бірақ маған жетпейді. Бұл 215 теңге, ал менде 206 теңге. Азайтып көрейік. 9 теңгені қоссам, 3 теңге кетпейтін шығар, так что давай сала тұрады. 500 теңгеге тек қана осындай тамақтар ғана жетеді екен. Агуша, Ролдон и мынандай булочка. Да уж, вообще 500 теңгеге өмір сүруге невозможно. Мен өзімен заттарымды алдым, менде даже сдача шықты, біз дұрыс есептеп едік, либо алар арзандады. 219, короче, барлығы 464 теңге болды, мен почти прям ровно алдым. Так что кеттік үйге. Достар, ал мынау менің таңғы асым жұмыртқа. Және де су, бум-бум-бум. Достар, негізінде маған мамам міне мына шеттеріне помидор, огурцы қосқысы келген, бірақ мен жоқ дегенім, өйткені бұл челлендж, так челлендж прям честно орындау керек. Аяқта негізінде помидор, огурцы тұратын еді, бірақ жоқ. Вот қазір енді мен өзімнің таңғы асымды ішетін боламын, жейтін боламын. Thank you.
сіздерге күшті нәрсе көрсетемін. Қазір қараңыздар. Бұл жерде целых 7 кітаптар бар. Точнее, 8. Потому что бұрында мен бір анда кітапты оқығам. Әже іздеймін деген. Ол тоже қызықты болған. Бірақ мен сіздерге қазір осы кітаптармен таныстырамын. Және де оқитын боламын. Бірақ оқудың алдындан мен сіздерге таныстырамын. Менің ең любимым ол Нена Яка мультик. Негізінде мынау ертегі, мынау вообще фильм, мынау сериал, мынау тоже мультик, ал мынау обычная сказка. Бірақ маған осылардың барлығынан мына екеуінің историясы ұнады. Өйткені міне мына жерде граффити болса барлығы білетін шығар. Міне мына бала Вендиға, яғни Диппер Вендиға ғашық болған. Қазақстан да ол өзіне клондарды көп жасап алады да, өзі сол жалғыз өзі болып солармен төбелеседі. Бірақ ең соңында міне мына жерде оның клондары 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 көп болады. И оның самый лучший другы сол кезінде ол өзінің другын өлтіріп тастады ғой. Еще мына жақта екі глава болған. Екінші главасында міне мына Гедеон Мейблді жақсы көріп қалады да, и Мейбл оны қалай одан қалай құтылатынын білмей өзінің ағасынан көмек сұрайтын болатын. Сондықтан да маған осы ертегі қатты ұнады. Мен бұны вообще екі күнде оқып тастадым, ал мынаны мен 4 күнде. Бұл жерде мына қыз традиция бойынша, олардың традиция бойынша барлық қыздар, олардың традициялары бойынша барлық қыздар, подростклар барлығы мынандай пандаға айналады екен. Бұл қызда да сондай ситуация болды. Так что бұл қыз онымен ең соңында сол панданың арқасында ол бірақ көптеген ақшалар жинап концерт, өзінің любимый Four Town концертіне барып үлгерді, барды құрбыларымен. Ал ең соңында сол өзінің любимый пандасын қимай, бірақ өлтіріп тастады. Ең соңы неге трогательный болады, вообще не понимаю. Ал енді маған не ужинске болған ертегілерді айтамын. Сыртынан қарасаң өте қызықты, бірақ ішінде мынадан не интересно болып қалады да. Окруженец Кашка. Кашка какашка. Маған негізінде Кашка самый нелюбимый болды. Өйткені бұл жерде мынандай русский болды да. Негізінде барлығы орысша. Бірақ мынау маған самый нелюбимый болды. Мынау негізінде Мұхамджандікі, бірақ мынадан тартып алдым, конечно, өйткені ол еще кітап оқымайды. Маған ере салды. Кашка какашка, кашка какашка. Еще ұнаған жоқ, так что окруженоцец Кашканы вообще көрмей қойыңыздар, вообще оқымай қойыңыздар, не советую. И мынаны мен сатып алған жоқпын, бірақ Энола Холмс. Бұны маған әпкем берді двоюродный. Бұны уже Фатима үлгеріп тастады. Және де бұл жерде бұл қыздың анасы, короче, қайтыс болған сияқты болатын, ұмытып қалдым. И бұл қыз өзінің әкесін и ағаларын іздеуге кетіп, ең соңында тауып алады. Сосын барлығы дружный семья болады. Оказывается, оның мамасы өлген жоқ. Оказывается, ол просто семьясын жақсы көрмегендіктен қашып кеткен екен. Живой огонь. Негізіне бір живой огонь. Иногда кейбір сөздерінен вообще ничего түсінген жоқпын, ештеңе түсінген жоқпын. Еще анақта вздох дейді да, мен соларда вздох деп оқимын ғой. Живой огонь да. Міне мына екі бала таныс сіздерге, өте таныс. Екеуі короче друг болады да, и мен мына қызға ғашық болып қалады мына бала. Ал мына собачка вообще Дом совы. Неге мен еще орысша кітапта оқи беремін? Неге қазақша емес? Неге ағылшынша емес? Хотя менде екі ағылшын кітап болған, бірақ мен оны кітаптарының арасынан таппай қалдым. Дом сабы. Бұл жерде міне мына қыз мына старушканың арқасында өзінің магиямен қолданылатынын білмей, бірақ осы ведьманы көріп қалып,
сол өзінің способностьпен управлять етіп үйретіп алды. И сад костей қазір мен осыны оқаймын. Бұл өте мандай ердегі, мен оны әлі бүтін жоқпын. И мен білмейсіздер қанша үшінші беттерім. А мне 217. Мен почти бітірдім, мен маған аз қалды. Негізінде мен бұрында егер беттерімді таппай қалсам, онда бастан-бастап оқырдым, тупу сияқты. Оқыдым. Мен негізінде анадай кейбірге жерде подчеркивать етем. 217. Міне. Ал оқы бастайық, бірақ мен очкімді кивайын. Әйтпесе менің зрением совсем тупой. Ісіп кете берер зрением. Так. А мне парень открыл. Достар, мен кітабымды оқып болдым, өздеріңіз көргенде. Яғни қазір обедімді ішіп аламын, обедімді ішіп болғаннан кейін мен далаға шығып ойнап келемін. Так что мен өзімнің агушамды ашып, кровасанымды ашып келемін. Уф, көзім ауырып кетті. Скрытый камерада мен 100 бет оқып тастадым. Ну, 100, бірақ оқыдым, короче. Агуша. Барлығы нәрселерімді бітіріп тастамай, соғымды ішіп бітіріп тастамай, мен ашып тайын. Ла-ла-ла. Лу-ла-ла-ла-ла-ла. Қарым ашып бітім мен, кітап оқығым дейді. Обедімді ішіп болдым. Мен қазір далаға шығып, обедтен ұжынға дейін ойнайтын боламын. Атушы ойнайтын боламын. Так что, давайте ойнай қиям. Әйтпесе менің ішім қатып пысып кетті. Мен ұжынға ролтын жеймін. Конечно, мен қатты тоймаймын оған. Бірақ нормально. Бешісің неге өмір сұр вообще скучно екен ғой, так что кетіп далаға шыға бер кішімен іші пысып кетті ғой. Мынау менің кешкі асым. Мен жаңа далада болдым, қазір қарным қатты ашып жатыр, сондықтан да мен тезірек өзімнің кешкі асымды ішейін. Менде кешкі асқа ролтон чай. Негізінде чайда болады ғой, мен өйткені қатты сөйлеп тұрмын, так что болады. Тамағымды іштім, ролтынан қатты тойған жоқ, бірақ нормально. Келесі видеода мен 2000 теңгеге өмір сүрем бе, 5000 теңгеге өмір сүрем бе, комментария қарасып кетіңіздер. Неге мен ролтынды всегда ала беремін, өйткені ролтын арзан.
Ал егер мен 5000 теңгеге өмір сүрсем, онда мен бургер тәнде қымбат дәнді нәрселерді алатын боламын. Вот достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Мен тамағым негізінде 5 теңгеге өмір сүрдім. Дым-дым-дым-дым-дым қарындарымыз толмайды екен. Лайк басыңыздар деп ойлаймын. Подписаться етіңіздер деп ойлаймын. Олай болса достар, қош сау болыңыздар. Комментарияға обязательно 2000 теңгеге өмір сүрсем бе, 5000 теңгеге өмір сүрсем бе, жазып кетсін.